Ірі қарамал өсіретін кез келген шаруа қожалық жоғары сапа мен жоғары өнімділікті көздейді. Ал егер ол асыл тұқымды мал өсіретін қожалық болса ше, осыған байланысты бізде бірқатар сұрақтар туды. Қазақстанда асыл тұқымды мал өсіру қаншалықты тиімді? Елімізде қанша шаруа қожалық осы салада жұмыс істейді? Және де малды қайдан сатып алады? Жауабын алу үшін біз Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігіне келдік. Агросектор жобасының өткен шығарылымдарда асыл тұқымды мал, соның ішінде ангус және қазақтың ақбас тұқымын өсіретін шаруа қожалық туралы айтқан болатынбыз. Қазақстанда сондай бағытта жұмыс істейтін қанша қожалық бар екенін білгіміз келді. Бірден министрлікке жол тарттық. Себебі дәл осы жерде бізге нақты ақпарат беретін мамандар бар. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасында 180 мың шаруа қожалықтар және фермалар бар. Оның басым көпшілігі мал шаруашылығымен айналысады деген ақпарат бар. Қазақтың ақбас тұқымын Осакаров ауданының Тельмін ауылдық округінде орналасқан Ақжол шаруа қожалығында өсіреді. 4 жыл бұрын сыбаға мемлекеттік бағдарламасы бойынша 60 бас ірі қара мал сатып алынған. Етті мал болып табылатын қазақтың ақбас тұқымды сиырын өсіру бүгінгі таңда қожалық үшін жақсы табыс көзі болды. Бұл тұқым ерте жетіледі және етті болуымен бағалы. Қазіргі таңда қожалық Қарағанды және Ақмола облысын, сонымен қатар көрші Ресейді етпен қамтамасыз етіп отыр. Животноводческая сфера, это, я думаю, жалпы мал шаруашылығы саласы өте бейнетті. Бірден пайда табу мүмкін емес деуге болады. Көптеген шаруа қожалықтары малды сатып алып, бастапқыда күтіп, ұстай алмайды. Жас мал біраз көтерілгеннен кейін бордақылау алаңына жібереміз. Сол жерде біраз ұсталғаннан кейін әрі қарай арнайы бордақылау алаңдарына жіберіледі. Биыл сол жерге жіберу жоспарымызда бар. Әрі қарай етке тірідей де жібермекшіміз. Әрі қарай олар өсіреді, қажет болса бордақылайды. Одан кейін етке айналдырып, халыққа өткізіледі. Осының барлығымен айналысатын жеке пункт бар. Біз барлығын сол жерге апарамыз. Олар сатып алады. 2013 жылдан бастап Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығына байланысты заңына өзгерістер енгізілді. Сол өзгерістер аясында республикалық палаталар ұйымдастырылды. Бұл ұйым асыл тұқымды мал өсіретін субъектілерді реттеумен айналысады. Дәл осы жерде асыл тұқымды куәгерлік беріледі. Республикалық палата ол коммерциялық емес бірлестік. Оның басты мақсаты тұқымды тираждау, мал басын көбейту, консультациялық және консалтингтік көмек көрсету. Племенные животных в республике в основном покупают. Асыл тұқымды малды көбінесе репродуктор шаруашылықтан сатып алады. Арнайы келісім шартқа отырып, оған сәйкес өз сатулары мен сатып алуларын жүргізіп отырады. Сатып алынған малға қойылатын бір талап бар. Ол асыл тұқымды куәгерлікпен сатылу керек. Бүгінгі таңда ангус тұқымы отандық фермерлер арасында үлкен сұранысқа ие. Бұл тұқым беретін ет жоғары бағаланады. Шаруа қожалықтар ангустарды негізгі табының тұқымын жаңарту үшін белсенді қолданады. Сонда шаруа қожалықтардың бірі Астана қаласынан 150 километр қашықтықта орналасқан Азат ауылындағы Эскафуд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Бұл фермерлік шаруашылық 2011 жылы құрылған. Сол жылы 1500 бас абельдин ангус тұқымды ірі қара мал әкелінді. Бүгінгі таңда мал басы саны 3000-ді құрайды. Біз жылына 800 мың асыл тұқымды мал сатамыз. Ақмола, Қарағанды, солтүстік Қазақстан, Павлодар, Қостанай облыстары аумағында. Сонымен қатар 500 километр радиустағы қол жетімді жерлерге өткіземіз. Фермерлер қай жерде жақсы бұқа сатылатын осы күні жақсы біледі. Сатып алады. Ал мал басын ұлғайтқысы келетіндер сиыр алады. Первая цель, можно сказать, это Қазақстанда асыл тұқымды малды өсірудің ең басты мақсаты өнімділікті арттыру. Асыл тұқымды малдардың генетикалық потенциалын қолдана отырып, біз жергілікті мал басын жақсарта аламыз. Бұл бірінші мақсат. Ал екіншіден, ол әрине тәуліктік артқан салмақ. Егер қой шаруашылығын алсақ, ол жүнінің сапасы. Сүтті мал шаруашылығында ол сүттің сауымын арттыру. Тұжырым да жасайтын болсам, асыл тұқымды малдың сапасы бізге өзіміздің малдың басын жақсартуға керемет мүмкіндік береді. Тиімділік деген осы. Асыл тұқымды мал өсіру ерекше жағдайларды талап етеді.
жемшіптік базаның үлкен болуы, жемнің жоғары сапасы және тиісті асырау жағдайлары. Бір сөзбен айтқанда көп еңбек пен жауапкершілікті талап ететін сала. Бірақ шаруашылықтың кірісі артқан кезде салынған қаражат пен еңбек тиісті деңгейде ақталып шығады. Былтырғы жылы 2016-да бізге фондтан, дамудан жігіттер келіп, осындай кредит алыңдар, үкіметтен көмек болады, жеңілдіктер болады деп. Содан біз биыл кредит алып Россиядан мынау Қазақстанның ішінде мына ұрғашы черно-пестрый порода сүтті мал болады, сүтті көп береді дегеннен кейін оны біз Қазақстан ішінен таба алмай неден Россияда Пермская область дейді, сол жақтан әкелдік. 50 бас малды сол жақтан әкеп міне. Биыл енді асыл түлік фирмасымен искусственный осмениз ұрықтандырайық деп отырмыз. Мұнда малды күніне 2 рет жемдейді. Бір басқа күніне 10 кг шөп, 8 кг пішендеме мен 3 кг құнарландырылған жемшөп жұмсалады. Осының барлығын миксерге салып араластырады. Таңғы сағат 8-де және түстен кейін жемшөп тасушылар барлық алаңдарды жемшөппен қамтамасыз етеді. Қазіргі таңдағы басты міндеттердің бірі жемшөп базасын ұлғайту. Тұқым мен қажетті техниканың бар екенін және егістік аумағы да жеткілікті екенін баса техник айтып өтті. Биылғы жылы 1800 тонна шөп, 1300 тонна сүр шөп, 600 тонна пішендеме мен 1500 тонна жем дайындадық. Осыдағы мал басы үшін бұл көлем толық жетеді. Жемшөппен айналысатын жеке егіншілік бригадамыз бар. 10 мың шамасында астық дақылдар егеміз. Жемге арпа, сұлы егеміз. Биыл тағы жүгері ектік. Нәтижесі жаман емес. Әрі қарай аумағын кеңейтеміз. Біздің жақта өсірілетін еркек шөп сияқты көп жылдық шөптер егетін боламыз. Жем шөпті өзіміз дайындаймыз. Техникада жем шөп те өзіміздікі. Ешқайдан сатып алмаймыз. Барлығын өз күшімізбен жасаймыз. Біз әдетте жас малды сатамыз. Сату алдында оның салмағы шамамен 310 килограммнан 400 килограммға дейін болуы керек. В Казахстане однозначно это выгодно и прибыльно. Әрине, Қазақстанда бұл салада істеген өте кірісті, пайдалы. Соңғы 5 жылдың ішінде шаруа қожалықтардың саны көбеюі соған дәлел. Елімізде асыл тұқымды мал өсіретін шаруа қожалықтардың саны 5 есе көбейді. Әсіресе бұл тенденция ірі қара мал өсіру саласында байқалып отыр. Сонымен қатар жылқы және қой өсіретін шаруашылықтар да көбейді. Ауыл шаруашылығы министрлігімен және облыстық акиматтармен орындалып жатқан мемлекеттік бағдарламалар асыл тұқымды мал өсіруді қолдауға бағытталған. Фермерлер бұл саланың тиімділігін түсіне отырып, мал басын көбейтуге тырысып жатыр. Мемлекеттік жағынан осындай мықты қолдау болғанда, осы салада неге істемеске, дейді Еркебұлан Ахметов. Жапония ұнды бидайға тендер өткізеді. Тендер ақыш және канадалық ұнды бидайына жарияланды. Сондай-ақ тендер аясында 14 мың тонна батыстық ақтанды және 46 мың тонна америкалық күздік бидай сатып алу жоспарланды. Жеткізілімі 21 ақпан мен 20 наурызда болуы тиіс. Оңтүстік Корея Америкадан бидай сатып алды. Алынған әртүрлі сұрыптағы ұнды бидай 100 мың тоннаны құрады. Астықтың бағасы тоннасына 253 доллар. Сатып алынған бидайдың екі партиясы импорттаушыға маусым 1 және 30 аралығында жеткізілуі тиіс. Армения мен Ресей бірігіп инвестициялық фонд құрмақшы. Басты мақсаты импорт пен экспортты дамыту. Бұл тақырып Арменияның экономикалық даму және инвестиция министрі Сурен Караян және Ресей Федерациясының сауда және өнеркәсіп министрі Денис Мантуровтың кездесуінде қарастырылды. Ресейлік министрдің айтуынша, қазіргі таңда Россельмаш комбайн зауыты Арменияның ауыл шаруашылығына тиімді және пайдалы шешімдерді ұсына алады.